Бүгінде бүкіл ел атом электр станциясын салу мәселесін талқылауда. Азаматтар қоғамдық тыңдауларға қатысып, сарапшылардың пікіріне жүгінеді. Қазақстандықтарды алаңдататын басты мәселе, егер АЭС салынса станцияда қандай мамандар жұмыс істейді. Сарапшылардың айтуынша, біздің елде әртүрлі реакторлармен жұмыс істеу тәжірибесі бар мамандар жеткілікті. Сонымен қатар Қазақстанда бірнеше жылдан бері атом электр станциялары үшін отын өндіріліп келеді. Мұның бәрі біздің елімізде атом энергетикасын дамытуға мүмкіндік береді. В 1997 году университетте ұлттық ядролық орталық базасында жалпы физика кафедрасының филиалы ашылды. Филиалдың негізгі мақсаты физика, ядролық реакторлар және энергетикалық қондырғылар мамандықтары бойынша студенттерді даярлау болды. Студенттер ұлттық ядролық орталықта өз мамандықтары бойынша жұмыс істейді.